Биылғы су тасу тасқыны 120 мыңнан аса адамның өміріне әсер еткен. Зардап шеккендерге арналған үйлер 3 айдан астам уақытта салынды. Салынған үйден бөлек 5700-ден аса тұрғын үй мен пәтер сатып алынған. Ақмола және Батыс Қазақстан облыстарында 70-ке жуық үйдің құрылысы аяқталуға жақын. Бүгін үкімет отырысында осы су тасқыны мәселелер талқыланды. Су тасқынан зардап шеккендерге арналып 2,5 мың үй салынды. Құрылыс бұрын соңды болмаған қысқа мерзімде жүргізілген. Бүгінде жұмыс толығымен бітті. Ал Ақмола облысында 38 және Батыс Қазақстан облысында 28 үйдің құрылысы аяқталуда. Алдын ала деректер бойынша примерно 300 миллиардтан астам болады. Бірақ ол нақты цифр емес. Бір айдан кейін где-то 1,5 керек әлі де. Ну, бөгеттер салыныватыр, қалпына келтіріватыр, жолдар бар, құбырлар бар, водопропускное сооружение деген платиналар бар, соларды қалпына келтірсе, онда нақтылау цифрлар болады. Министрлер кезекпен есеп берді. Төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрініп, тасқын болған аймақтар апат салдарына дайын болмай шыққанын айтты. Ондағы бірлескен іс-қимылдарды ұйымдастыру мен үйлестіру әлсіз жүргізілді. Енді халықты төтенше жағдайлардан қорғау жөніндегі іс-шаралардың орындамағаны үшін әкімшілік шаралар қабылданатын болады. Табиғи апат айтып келмегенмен қайтып келеді. Салдарынан сабақ алып сақтық шараларын ширату керек. Үкімет басшысы су басқан өңірлерге көмек берген халыққа алғысын білдірді. Ал билік тарапынан қолдау үзілмейді. Бүгінде кейбір азаматтарда сұрақтар мен проблемалар болуы мүмкін. Сондықтан әкімдіктерге жедел желі жұмысын тоқтатпай, жергілікті халықтың сұрақтарын шұғыл қарап шешуді тапсырамын. Бұдан бөлек қорасы мен қоймалары қираған халықтан өтініш қабылдау келесі жылдың 1-ші сәуіріне дейін ұзартылды. Ал құлсарыда балабақша мен мектеп салуға үкімет 7,7 миллиард теңге бөледі. Апаттың алдын алу шараларына келсек, елімізде 2028 жылға дейін 42 су қоймасы салынбақ. Ал 90 айында тасқындарды болжау жүйесі іске қосылады.